Телеарнасының бір жылдық мерекесіменен құттықтаймын. Ертең осы 10 жылдығын, 20, 50 жылдығын ел тойлайтындай деңгейге жетсе екен деп тілеймін. Сондықтан бұлған домбыра атүсті қарамауымыз керек, саналы түрде қарауымыз керек. Ертеңгі ұрпағыңды ойлауың керек. Қаншама домбырашыларды, күйшілерді жалпақ жұртқа жеткізіп, рақаттанып, жаңағыдай осы домбыра каналын керемет көріп, тыңдап жатқан жайы бар. Асыға күткен көктем мерекесі, Наурыз мерекесі баянды болсын, байсалды болсын. Ай жылға ауысып, аман есен жылдан жылға. Наурыздан Наурызға жете беруге жазсын дегім келеді Құдай. Yeah.
жалады жазықсыздың жарасын. Қияға кетіп қайырмауға қисамды, қымбатты жан боп қаласын, қымбаттай түсіп барасың. Домбыра телеарнасының ашылуымен осы дәстүрді сүйетін, дәстүрді құрметтейтін көрермен үшін және осы өнерді алып жүрген өнер иелері үшін мен ойлайым өте керемет жаңалық деп. Сондықтан осындай қуанышпен барыңызды де құттықтаймын. Канал өміршең болса екен деймін. Көрермені көп болсын. Келмей отым, ақ
Домбыра ұлттық теле арнасын бір жылдық мерекесіменен құттықтаймын. Бұл бір жылдығы мың ғасырлық ғасырдан ғасырға жетсін. Сіздердің жасап жатқан еңбектеріңіз келе жатқан ұрпаққа, келе жатқан үлкен дәстүрге үлкен үлес қосып жатыр. Сондықтан әр таңдағы беріліп жатқан жақсы хабарларыңызбенен жан дүниесін байытқан қазақ жұрты аман болып сіздермен бірге жасасады. Дүние жаңарып жатқан жаңа жыл Наурыз мерекесі құтты болсын. Әр қайсыларыңызға ағарып атқан таң менен жақсылық бірге келсін. Сіздерді Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Домбыра арнасын бір жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Домбыра арнасының ғұмыры ұзақ болсын. Әрдайым осы қазақтың өнерін, салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, салт-санасын дәріптейтін үлкен арнаға айналсын деген келеді. Барша қазақстандықтарды ұлыстың күні Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Yeah, you got it.
Қазақ елі, біздің қанымызбен, жанымызбен құны бірдей қазақтың қасиетті домбырасының бір жылдығы. Осы домбыраны қолға алғалына міне бір жыл болды. Қазақ таласында күмбірлеп домбыраның үні шығып жатқанына Құдайға шүкір дейміз. Қазақты әлем танып жатқанның бірі қайсы дейтін болса домбыраны айта алатын, себебі қазақ дейтін халықты әлем танып жатса, осы домбыраның да арқасымен танып жатқаны анық. Ендеше қымбатты ағайындар, осы домбырамыздың үні ешқашан тоқталмасын. Қазақ бар жерде домбыра бар, домбыра бар жерде қазақ бар. Қазақ елі болып біз осы домбырамызды аялайық, ардақтайық, домбырамызды құрметтейік. Ендеше домбырамыздың бір жылдығы құтты болсын. Осы ары қарай жалғаса берсек деген ниеттеміз. Алла жар болып домбырамыздың үні тоқталмаса екен деп тілеймін Алладан. Төл мерекеміз Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын, қазақтың басына қонған бақ жылы болсын, бейбітшілік заман болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын деп тілейміз. Осы әз Наурызымызға Алладан сұрайтынымыз, елдің қарны тоқ болсын, көйлегі көк болсын деп тілейміз, аспанымыз ашық болсын. Осы қадірлі де қасиетті мерекеміз Наурыз мерекесі елге құт болып келсін деп тілеймін.
Ұлттық домбыра телеарнасының бір жылдық мерейтойы құтты болсын. Жұмыстарыңызға табыс және сол жұмыстарыңыздың жемісін көруді және де осы телеарнаның ғұмыр жасының ұзақ болуын тілеймін. Құрметті ағайын, Наурыз мерекесі құтты болсын. Жасқа толуымен құттықтаймын. Осы домбыра арнасы ашылған кезде өте жүрегіміз жарыла қуанғанымыз бәріне белгілі. Қазағымыздың үнін, домбырамыздың үнін келтірген домбыра каналына құтты болсын айтамыз тағы да. Құтты болсын тойларың. Ал енді қазақ жұртын, қазақ елінің азаматтарын осы Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Елімізде әрқашанда тыныштық, тек той болсын. Наурыз құтты болсын.
Домбыра арнасының бір жылдық мерейтойы құтты болсын. Жалпы Домбыра арнасы ашылған кезде де қуанған болатын біз. Міне бір жыл болды жұмыс істеп келе жатыр. Сіздерге рахмет. Осы уақытқа дейін көптеген түсірілімдер жасап, халықтың көңілінен шығып жатыр. Біздің жастарымызға осы арнаның берері мол, тәлім тәрбиесі, үлгі өнегесі мол. Домбыра арнасының ғұмыры ұзақ болсын. Наурыз мейрамында Самарқандтың көктасы еріп күнмен түннің теңелетін кезеңі. Ақтың молаятын, нұрдың молығатын, пейілдің түзеліп көңілдің кеңейетін кезеңі. Наурыз мейрамы құтты болсын. Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Мынау ұлттық төл мұрамызды ұлықтап жүрген Домбыра ұлттық телеарнасына міне бүгінде бір жыл толып жатыр. Шын жүректен Қазсақ этно-фольклор ансамблі құттықтайды. Ғұмыры ұзақ болсын. Қазағымыздың абыройын, қазағымыздың барлық музыкалық мұрасын насихаттап бүгінгі ұрпақты үлкен, биік, кемел дәрежеге жеткізетін телеарна болсын деп тілек білдіреміз. Домбыра телеарнасы жасай берсін. Құрметті қазақ елі, келіп жеткен ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Thank you.
Домбыра арнасының бір жылдық мерекесі біз үшін үлкен қуаныш. Себебі біз күйшіміз, домбырашымыз, жыршымыз, термешіміз. Бізге бұл арнаның беретін, және халыққа беретін үлкен үлесі мол. Сондықтан да бұл каналға тілейтініміз, шығармашылық табыс тілейміз. Олғы да шыңдардан биіктерден көрініп, халықтың ең қалаулы телеарнасы болуына тілектеспін. Бүткіл қазақ халқын әз Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын.
Мои жизни.